Сәлем канал көрермендері. Бүгін соңға электрон түрде тіркелу, алдын ала тіркелу деп айтсақ та болады, телефон арқылы қалай жүзеге асырылады. егов приложениясына кіріп, бронирование очереди в ЦОН деп басасыздар, яғни халыққа қызмет көрсету орталығына тіркелу, алдын ала тіркелу деген сөз. Соны басқаннан кейін 1-2 минуттан кейін шығып тұрады, сіздерге таңдау береді ЦОНға или спеццонға, яғни автоцонға немесе халыққа қызмет көрсету орталығы, екеуі екі бөлік. Сондықтан ЦОНға, халыққа қызмет көрсету орталығы деген бірінші таңдауын жасаймыз. Одан кейін мына жерде 3 таңдау беріледі, другая цель деп бассаңыздар болады, содан ары қарай таңдайсыздар. На себя деген автоматты түрде шығып тұрады, регион таңдайсыздар. Ол жерде мысалы Нұр-Сұлтан қаласындағы Алматы ауданы бойынша халыққа қызмет көрсету орталығын таңдау керекпін. Нұр-Сұлтан қаласын таңдадым, район Алматы. Наименование деген кезде өздері сразу көрсетіп тұрады, яғни проспект Тәуелсіздікте бізде бір Алматы районының цоны бар, соны таңдайсыз. Одан кейін услуги ЦОН дейміз, яғни ЦОНның қызметтері керек бізге. Халыққа қызмет көрсетудің ішіндегі қызметтерін таңдайсыздар енді мына жерде. Бұл жерде көп көрсететін қызметтерінің барлығы жазылған. Қазір мен видеодағыдай өзіме керектісін таңдап алам. Сіздер өзіңізге керекті примерно өздеріңізге ұқсайдау дегенді таңдағандарыңыз дұрыс болады. Түсінбей жатсаңыздар, осы видеоның астына комментарий ретінде сұрақтарыңызды қоя кетсеңіздер болады. Одан кейін мен халыққа қызмет көрсету орталығына баратын күнді таңдаймын. Яғни бүгін 12 мамыр, 12 май күні. Бүгін емес, маған ертеңге керек. Сондықтан ертеңгі күнді таңдайтын боламын. Уақыты да берілген, видеодағыдай жасаңыздар. Күні мен уақытын таңдап болған соң, соңғы этап, яғни сіздерге SMS хабарламасы келеді. Яғни осы йиынға осындай күні, осындай сағатта халыққа қызмет көрсету орталығында очередь алынды деген. Ақпарат пайдалы болса, лайк қойып тіркеле кетіңіздер.